Солтүстік Қазақстанда синтетикалық есірткі саудасымен айналысқан 24 жастағы қыз ұсталды. Наблюдаем, в данном свертке находится кристаллообразное вещество белого цвета. Күдіктінің сөмкесін тінту кезінде салмағы 49 грамм ақ ұнтақ тәркіленді. Сараптама оның синтетикалық есірткі мефедрон екенін көрсеткен. Мамандардың айтуынша, бұл мөлшер 500 000 адамды нашақор етуге жеткілікті. Күдікті қамауға алынды, ол енді 15 жылға бас бостандығынан айырылуы мүмкін. Незаконное хранение наркотических средств. Өңірде жыл басынан бері есірткіні заңсыз сақтау мен сатудың 49 дерек анықталды. 383 келден артық психотроптық зат тәркіленді. Оның 1,5 келісі синтетикалық есірткі.